Наурыз берекесі Біріккен ұлттар ұйымының штаб пәтерінде аталып өтті. Бас хатшы Антонио Гутерриш жер бетінде 300 миллион адам Наурыз мейрамын жаңа жылдың бастауы ретінде қабылдайтынын айтты. Бұл мереке мемлекеттердің мәдениетін ғана емес, адамзатқа ортақ құндылықтар, бейбітшілік, теңдік, құқық принциптерін насихаттайды. Алайда бүгінде сол ортақ құндылықтар бұрын-соңды болмаған сынның алдында тұр, деді бас хатшы. Салтанатты шарада Біріккен ұлттар ұйымындағы Қазақстанның тұрақты өкілі Ақан Рахметуллин де баяндама жасады. Наурыз мерекесі 2009 жылы ЮНЕСКО-ның материалдық емес мәдени мұралар тізіміне енген, ал 2010 жылы Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясы Наурыз мейрамын халықаралық күн ретінде жариялады. 1926 жылдан бастап 60 жылдан астам уақыт бұл мерекені тойлауға Қазақстанда тыйым салынды. Тек 1988 жылы ғана Наурыз қайта жанданып, рухани және қасиетті мәніне ие болды. Бүгін біз Наурыз мерекесін тойлай отырып, оның маңыздылығын бұрынғыдан да көбірек еске түсіреміз. Бұл жаңарудың бірлік пен келісімнің маңыздылығын еске салады.